әртүрлі жастағы көрермендерге арналған. Жақында Астанада Қазақстан Республикасының премьер-министрінің орынбасары Асқар Жұмағалиев пен ақпарат және коммуникациялар министрі Дәурен Абаевтың қатысуымен халықтың цифрлық сауаттылығын арттыру мақсатында жасақталған цифрлық халыққа қызмет көрсету орталығының ресми ашылу салтанаты өтті. Негізінде орталық өткен жылдың 90-нан бастап тестілік тәртіпте жұмыс істеп келеді. Бұл жерде мемлекеттік қызметтер толықтай автоматты түрде ұсынылды. Яғни, бұл процеске операторлар қатыспайды. Барлық компьютерде орнатылған зияткерлік көмекшілер мемлекеттік қызметті өз бетінше алып жатқан азаматтар үшін IT кеңесші болады. Айта кету керек, дәл осы жерде 2017 жылдың 20 желтоқсанында халыққа цифрлық технологиялардың мән-маңызы туралы түсіндіретін тегін оқу сыныбы ашылған болатын. Мұндай типтегі халыққа қызмет көрсету орталығының ашылуы елбасы тікелей өзі бастамашы болған цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасының аясында орындалып жатқан міндеттердің бір парасы. 2017 жылы біз 37 миллионға жуық адамдарға қызмет етті, сондықтан 24 миллионы соның ішінен бұл электрондық құжаттар. Жылдан жылға сайын, жыл сайын олардың несі көбейіп келе жатыр, сондықтан бұл мәселе бізге өте күрделі. Осындай цифрлық зондарды бір әр қалада біз ашуға осындай өзімізге талап қойып отырмыз. Қазіргі таңда ақылды технологиялар қоғамның әр саласына қарқындап еніп, адам өмірінің ажырамас бөлігін айналып келеді. Цифрландыру бәсекеге қабілетті экономиканы дамытуды және ең бірінші кезекте халықтың тұрмыс сапасын арттыруды бағытталған мемлекеттердің барлығы ұстанатын жаһандық үрдіс, ғаламдық тренд. Осы үрдіске қазірден бастап бел шешіп кірісу арқылы болашақ ұрпақтың табысты өмірінің іргетасы қаланбақ. Мемлекет басшысы Қазақстанның үшінші жаңғыруы, жаһандық бәсекеге қабілеттілік атты жолдауында цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасын жасау қажеттігін айтқан еді. Өткен жылдың 12 желтоқсанында үкімет тарапынан ұлттық компаниялардың, мемлекеттік корпорациялардың сарапшыларын, халықаралық консультанттарды тарта отырып әзірленген бағдарлама қабылданды. Онда 5 стратегиялық бағыт бойынша нақты іс-әрекеттердің алгоритмі көрініс тапқан. Өнеркәсіп, көлік, ауыл шаруашылығы, білім беру, денсаулық сақтау және басқа да маңызды бағыттар қамтылған. Біз цифрлы технологияны қолдану арқылы құрылатын жаңа индустрияларды өркендетуге тиіспіз. Бұл маңызды кешенді міндет. Елде 3D принтинг, онлайн сауда, мобильді банкинг, цифрлы қызмет көрсету секілді денсаулық сақтау, білім беру ісінде қолданылатын және басқа да перспективалы салаларды дамыту керек. Бұл индустриялар қазірдің өзінде дамыған елдердің экономикаларының құрылымын өзгертіп, дәстүрлі салаларға жаңа сапа дарытты. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаев. Цифрлы технология біздің өмірімізге тәуелсіздігіміздің бастапқы жылдарға енгізіле бастады. Ең алдымен мектептерді жаппай компьютерлендіру қолға алынды. Компьютерлер кеңседе де, үйде де негізгі ақпарат құралы ретінде пайдаланыла бастады. Ақпаратты сақтау да, тасымалдау да жолға қойылды. Сымсыз телефондар, желілік телеарна осы бағдарламаның жемісі. 2011 жылдың 18 қаңтарында елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың қатысуымен жер серіктік Отау TV телерадио хабар тарату желісі іске қосылған болатын. Бүгінде ұлттық оператор қызметін пайдаланатын үй шаруашылықтарының саны миллионға жақын. Цифрлы стандартқа көшкен сәтте Қазақстанда жер серіктік жүйе абоненттерінің саны небәрі 6300 болғанын ескерсек, бұл көрсеткіш аталған қызметтің халық арасында үлкен сұранысқа ие екенін аңғартады. Бұл әсіресе ауыл тұрғындарына қатысты. Өйткені оның абоненттерінің 70% ауылдық жерлерге тиесілі. Жалпы, Қазақстанда ақпараттық технологияларды мемлекеттік секторға ендіру жұмыстары осыдан 10 жыл бұрын басталған болатын. Оған мысал, ЕГОВ жүйесі немесе Қазақстанның электрондық үкіметі. Дәл осы жүйенің көмегімен бүгінде жүздеген операцияны компьютер алдында отырбақ жүргіз аласыз. Құжат рәсімдеу, коммуналдық қызмет түрлерінің ақысын, салық, айыппұл, сақтандыру және өзге де қызмет түрлерін үйде отырып төлеуге кез келген қазақстандықтың мүмкіндігі бар. Яғни электронды үкімет сәтті құрылып, табысты жұмыс жүргізуде. Былтыр осы электрондық портал арқылы 37 миллион қызмет көрсетілген екен, яғни бұл үлкен сан. Болашақта осы электрондық үкімет порталын азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясына беру жалпы жоспарда бар.
Біз өз кезегімізде оны одан әрі жетілдіруді және барлық мемлекеттік органдардың арнайы ақпараттық базаларымен интеграциясын шыңдауды жоспарлап отырмыз. Апта сайын Асқар Жұмағалиев, яғни Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасарының төрағалығымен ведомствоаралық комиссияның отырысы өтеді. Онда барлық мемлекеттік органдар көрсететін мемлекеттік қызметтерді әрі қарай оңтайландыру, жеңілдету апта сайын қарастырылады. Осы уақыттың ішінде 200-ден астам қызметті оңтайландыру бойынша әртүрлі жол карталар қабылданды. Сонымен бағдарламаның негізгі бағыттарына жеке-жеке тоқталайық. Бірінші, экономика салаларын цифрландыру. Бұл инновациялық технологиялар мен интеллектуалды жүйелер экономиканың базалық салаларына енгізіліп, еңбек өнімінің өсуіне және бәсекелестікті арттыру арқылы экономиканың дамуына серпін береді деген сөз. Соның нәтижесінде шикізат саласындағы, оған қоса агроөнеркәсіп кешеніндегі отандық экспорттың ішкі және сыртқы нарықтағы өсіміне қол жетеді. Өткен жылы осы бағытта, яғни осы тапсырманы орындау мақсатында еліміздің сарапшылары мен дүниежүзілік сарапшылар, яғни әлемге әйгілі Франкхофер институты, немістердің Франкхофер институты, Швецияның Бизнес Виден институты және Nokia фин компаниясымен бірлесіп, Қазақстан Республикасындағы өңдеу өнеркәсібі мен тау-кен саласындағы мекемелердің жаңа технологиялар, яғни цифрлық технологиялар енгізуге дайындығы бағалау өтті. Екінші бағыт – цифрлы мемлекетке өту. Бұл үдерісті суреттеу оңай. Қағаз түріндегі құжат айналымын азайтып, халық пен бизнеске барынша аз уақыт ішінде қызмет көрсету. Ол үшін келесідей міндеттерді жүзеге асырмақ керек. Әуелі 20 миллионға тарта анықтама алынып тасталады. Екіншіден мемлекеттік органдар электронды құжат айналымын өтеді. Үшіншіден дербес ақпараттар азаматтардың, яғни қызмет алушылардың келісімімен үшінші тұлғаларға ұсынылатын болады. Әзірге мемлекеттік қызмет түрлерінің 4-тен 1 бөлігі ғана электронды форматқа көшеді. Алдағы уақытта қағазсыз үдеріс принципі бойынша мемлекеттік қызметтің 80% электронды форматта ұсынылатын болады. Цифрлы Қазақстан мемлекеттік бағдарламасы шеңберінде қылмыстық сот ісін жүргізуге цифрлы технологияларды енгізу, оның ашықтығын арттыру, қылмыстық процесс негіздерін қысқарту, сонымен бірге қағаздың құжат айналымын қысқарту мақсатында электрондық қылмыстық іс модулі әзірленген болатын. Осы жылдың 2-ші қаңтарынан бастап тергеушілер қылмыстық істерді электронды форматта жүргізе алады. Аталмыш жүйе тергеу және анықтау процестерін жүргізуді жеделдетуге көмектеседі. Заманауи ақпараттық технологияларды қолдану және іс жүргізуді электронды түрде жүргізу мүмкіндігінің арқасында тергеушілер мен анықтаушыларға жүктелетін міндет те едәуір азаймақ. Келесі стратегиялық маңызды бағыттардың бірі цифрландырылған жібек жолын құру. Ол екі түрлі жолмен жүргізіледі. Байланыс желілерін қамту деген ету және кибер қауіпсіздікті күшейту арқылы. Бірінші шара кең жолақты жаһандық желілерге қосылу инфрақұрылымын дамыту мәселесімен байланысты. Бұл орайда 1200-ден астам ауылдық елді мекенде мемлекет жекеменшік әріптестігі схемасы бойынша талшықты оптикалық байланыс желісін тартуды жоспарлап отыр. Осылайша 2,1 миллионнан астам адам жоғары жылдамдықты интернетке қосылуға техникалық мүмкіндік алады. Бағдарлама аясында былтыр елордалық қоғамдық көліктерде электронды төлем жүйесін енгізген болатын. Осы жүйенің енгізілуінен бір жылдан асты. Біз ең бірінші қаладағы көлік жүйелерін қостық. Одан соң біз осы қала маңындағы автобустарды енгізді қала несіне. И осы біз 2018 жылдың бірінші қаңтарынан бастап, әдеттегідей бізде алдыңғы уақытта, егер бізде мынау не болатын болса, қағаз айлық жол жүру білетін болса, оның барлығын біз қазір тоқтатып, оныңда біз осы карталық жүйе енгізіп отырмыз қазір. Төртінші бағыт – адам капиталын дамыту. Аталған бағытта жоғары нәтижеге қол жеткізу үшін Қазақстанда сапалы кадрлық әлеует құру қажет. Сол себепті бағдарламада орта, техникалық және кәсіби жоғары білім беруде цифрлық сауаттылықты арттыру шаралары жүргізілмек. Кезең-кезеңмен мектептің 2-ші сыныбынан бастап бағдарламалау негіздері пәні енгізіледі. Ал жоғары сыныптардағы бағдарлама роботты техника, виртуалды шындық, үшті принтинг сынды пәндермен толығады. Талантты жастарды дамыту және қолдау мақсатында қазірдің өзінде тұрақты түрде хакатондар, олимпиадалар мен бәйгелер ұйымдастырылып, роботты техника мен бағдарламалау бойынша түрлі үйірмелердің қатары көбейіп келеді. Кәсіпорындардың арасынан іріктеу жүргізіп, солардың ішінен барынша дайын компанияларға жаңа технологияларды енгізу жол карталарын дайындаймыз. Яғни мемлекеттік тарапынан олар әрине қолдау көрсетіп, және де
методологиялық қолдау көрсетіп, ал дүниежүзілік сарапшылар сол кәсіпорында қандай технологияларын қажет екендігін және сол технологиялардың фоғорланған жерлерін көрсетіп беретін болады. Дәстүрлі кәсіпорындар мен цифрлық технологиялар енгізген кәсіпорын салыстыратын болсақ, олардың тиімділігі 10-15%-ға артық. Бағдарламаның 5-ші бағыты инновациялық экожүйе қалыптастыру. Яғни, Қазақстанда қолға алынған технологиялық стартап жобалардың қатарын көбейту және оларды капиталдандыру. Инновациялық экожүйе қазіргі технопарктердің, ғылыми зерттеу институттары мен жоғары оқу орындарының бағдарламасында, сонымен қатар жаңадан құрылып жатқан Астана Хаб технопаркінің базасында қалыптасатын болады. Бұл орта жаңа идеяларды, технологияларды, цифрлы шешімдерді шоғырландыруда. Сондай-ақ шетелде IT жобалармен айналысатын таланттық қазақстандықтарды белсенді түрде тартуға ықпал етпек. Қарапайым тілмен айтар болсақ, бұл дегеніміз идеяшыл адамдардың, технологиялық кәсіпкерлердің жобаларын жүзеге асыруға жан-жақты қолдау көрсету. Бағдарламада барлығы 122 іс-шара қарастырылған. Министрлік бағдарламаны іске асыру шеңберінде өнеркәсіп, көлік және логистика, сондай-ақ геология және тағы басқа экономиканың секторларын цифрландыруға бағытталған 22 шара бойынша жұмыс жүргізілетін болады. Министрліктің шеңберінде мемлекеттік бағдарламаны іске асыру үшін бекітілген құрам негізінде цифрландыру бойынша жобалық офисі құрылды. Сонымен қатар әр шараны жүзеге асыру үшін жұмыс жүргізетін жоба жетекшісі, менеджері мен талдаушылары анықталды. Біздің басты міндетіміз цифрлық технологияларды енгізудегі әлемдік үрдістерден артта қалмау. Бұдан бөлік цифрлы технология денсаулық сақтау және білім беру салаларында да қолданысқа енгізіледі. Биыл оны жетілдіру мақсатында Қазақстан мектептерінде электронды күнделік қолданысқа берілмек. 2005-2008 жылдары денсаулық сақтау министрлігі үшін басты мақсат ақпараттарды жинау болса, қазіргі мақсат жинақталған мәліметтерді цифрлы түрде өңдеу. Біз қазір осы 2009 жылдан бері электронды төлқұжатты іске асыру арқылы әр азаматтың қандай аурумен ауыратын және оның бүкіл мәліметтер жинақтай отырып, оны келесі екінші қадамға жасанды интеллект, машиналық оқыту, немесе бигдата арқылы сол мәліметтерді өңдеу арқылы алдын ала болжамдау, аналитика, сараптама соны қорытындыға жеткізіп, соларды мысалға осындай, егер 2018 жылы біздің азаматтар осындай аурумен көп ауыратын болса, 2019 жылы осындай аурумен ауыру мүмкіндік бар арқылы мысалға соларға дәрі-дәрмек жеткізу, соларға мысалға дәрігерлердің қызметтерін ұлғайту немесе кеміту, соның бәрін сараптау үшін мәліметтер керек. Қазіргі жағдайда сол мәліметтер өңде арқылы біз алдын ала өзіміздің қызметтерімізді болжамдай аламыз. Қазақстандықтардың өмір сапасын арттыру, әрі ұлттық экономиканы цифрландыру бағдарламасын жүзеге асыру шеңберінде 2020 жылға дейін интернет қолданушылардың үлесін 80%-ға арттыру, тұрғындардың 95%-ын цифрлық хабар таратумен қамту, азаматтардың цифрлық сауаттылығын 80%-ға дейін көбейту көзделіп отыр. Бұл үшін биылдың өзінде аталған бағдарлама аясында елімізде 244 радио-телевизиялық станция іске қосылмақ. Бағдарлама ішкі жалпы өнімдегі IT секторының үлесін 2020 жылға дейін 5%-ға жеткізуді жоспарлап отыр. IT секторында 150 мың жаңа жұмыс орны ашылады. Нәтижесінде еңбек өнімділігі 37%-ға дейін ұлғаймақ. Цифрлық Қазақстан бағдарламасының аясында көп жағдайда мысалы жаңа технологияларды ойлап таппаймыз, бар технологияларды бір-бірімен байланыстырып, олардың сол байланысының тиісті деңгейде жұмыс істеп тұрын қамтамасыз ету, әртүрлі алгоритмдарды қолдану арқылы уақыт үнемдеу, қаржылық жағынан азаматтарға өте үнемдеуге көп мүмкіндіктер береміз. Байқағанымызда цифрлық Қазақстан бағдарламасындағы шешуші мақсат инновациялық экономикалық қалыптастыру. 2050 жылға қарай бәсекеге қабілетті 30 елдің қатарына қосылу және қоғам мен өндірісті жаңарту, сол арқылы заманауи технологиялық әлемнен тыс қалмау. Бұл мақсаттың үдесінен көріну бүкіл қоғамның бас біріктіре отырып жедел әрекет етуін, аз уақыт ішінде серпінді түрде алға қадам басуын қажет етеді. Сайып келгенде мұның бәрі халықтың бақуатты өмір сүруі үшін жасалып жатқан бір-бірімен тығыз байланысты кешенді шаралар.